әртістер көп дүниені айтып кетті. Заң өтешегі және заңда бір жыл бойы тәуелсіз журналистер, сарапшылар, жалпы медиа сарапшылар, журналистер, ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің немесе ведомствоаралық комиссияның массовкасы секілді сезінеміз өзімізді. Өйткені біздің айтқан бірде бір пікіріміздің көп пікіріміздің басым бөлігі елеусіз қалған. Бұл заң қорыта айтқан кезде президент мырза Тоқаевтың жүргізіп отырған саясатына, жалпы жаңа Қазақстан принципіне, ашықтық принципіне толығымен қарсы. Және де Жұлдыз апай, Жұлдыз ханым айтып кетті ғой, сөз бостандығы демократия ұғымдарының қарама қайшысынан. Шыны керек, бұл заң Қазақстанның мәртебесін сөз бостандығы өзге де рейтингте көтермейді, керісінше 50 тіпті 100 сатыға да төмендетіп салады. Сондықтан да журналистердің құқығын шектейтін, журналистерді алдайтын, журналистерді жұмыс істеуге мүмкіндік бермейтін, журналистерді былайша айтқан кезде тырп еткізбейтін қатал заңды қабылдағанша ондай заңды қабылдамаған да жақсы деп санаймын. Енді заң жобасының тікелей нормаларына келетін болсақ, өткен жаңағы жұмыс тобының отырысында жұмыс тобы толығымен пресс картаны қабылдауға қарсы болған. Бәріміз дауыс берейік дедік, айтайық дедік. Міне Жасұлан мырза да отыр, астанадағы пресс конференцияда Ысқақов мырза да отыр, олардың барлығы естіп көріп отыр. Бірақ біздің пікіріміз, далаға кеткеніне наразымыз, және де бұндай заң жобасын қабылдауға толығымен тағдайдан қарсымыз. Заң жобасында бірнеше дүниелер бар. Оның бірі ақпараттың шынайылығы жөніндегі мәселе. Өзімнің салам болғандықтан заң жобасында ақпараттың шынайылығы анықталмайды. Мемлекеттік орган немесе ресми органның айтқан ақпараттың барлығы рас немесе шынайы ақпарат сарынында көрсетілген, біз бұған да қарсымыз. Толығымен айтқан кезде жаңа президент мырзаға жасаған үндеуімізді айтып өттік. Бұл бақ туралы заң, 99 жылғы бақ туралы заңмен және телерадио хабар туралы заңның екі ескі заңның қосындысын редакцияланған түрі ғана. Сондықтан біз толығымен заман талабына сай, қоғам талабына сай, жаңа Қазақстан принципіне сай, өзгерістерге сай, демократиялық елдің жалпы сөз бостандығы принципіне жауап беретін заңның қабылдануын талап етеміз.